Төбеде түнгі сот жобасын енгізу мәселесі қызу талқыланып жатыр. Судьялар, полиция қызметкерлері, қорғаушылар мен прокурорлар дөңгелек үстел басына жиналып, пилоттық жоба туралы ұсыныс пікірлерін білдірді. Жиналғандардың айтуынша, қазіргі таңда жолда жүру ережелері жиі бұзылып, тараптар арасында түсініспеушіліктер көп болады. Түнгі соттың мақсаты айыпкер кінәсін мойындап, келтірілген залалды өтеуге дайын болса, дер кезінде шешім шығару. Ал бұл шарттар сақталмаған жағдайда өндірістік іс жалпы тәртіпте жүргізіледі. Жобаны талқылауға сақтандыру компаниясының өкілдері де шақырылды. Түнгі сот жобасы халықаралық тәжірибеде бар және тиімділігін дәлелдеген дейді сот өкілдері. Түнгі сотта қоғамдық тәртіпті бұзу және отбасылық тұрмыстық саладағы құқық бұзушылықтарды қарау мәселесі де талқыланып жатыр. Дегенмен бұл болашақтың жоспарында. Әзірге түнгі сот жобасы тек жол көлік оқиғаларына қатысты істерді қарайтын болады.